Бизнесті қорғау. Міне осы сұрақ бойынша Екібастұз қаласының прокуратурасы қала кәсіпкерлерімен кездесу ұйымдастырды. Оған басқа да мемлекеттік органдардың басшылары мен өкілдері қатысты. Кәсіпкерлер мемлекеттік органдар тарапынан бұзушылықтар орын алып жатыр деп секемденсе, қала прокуратурасы жанынан құрылған кәсіпкерлердің құқын қорғау жөніндегі мобильді топқа өтіне алады. Жыл басынан бастап мобильді топ телефонына 36 қоңырау шалынды. Оның 33-ші бойынша бұзушылықтар нақтыланды, тиісті шаралар қабылданды. Қалған 3-ші бойынша түсініктер берілді. Кәсіпкерлерді осындай кездесуді көптен күткен сияқты, сондықтан сұрақтарын қоя бастады. Оның бірі қант тапшылығына арналды. Соның салдарынан бір адамға шектеулі мөлшерде тауар сатылып жүргені белгілі. Каким законом? Қандай заңмен сіздер әлеуметтік маңызы бар тауарларды бір келіден, екі келіден сатуды енгізіп отырсыздар? Осылайша бізді халық алдында жауапты қылып қойдыңыздар. Ол қандай заңмен реттеледі? Мұндай шектеулер жоқ. Бұған дейін қант тапшылығы жөнінде хабар түскенімен біз тексердік, қант бар. Бұдан басқа әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді тұрақтандыру қоры мен жұмыс істейтін дүкендер тек 15%-дық үстем ақымен сатуы тиіс. Дегенмен Екібастұз кәсіпкерлердің бұл жағынан да сұрақтар бар. Біздің жағдайымыз павлодарлық кәсіпкерлермен тең емес. Бұл жерде мен әлеуметтік маңызы бар тауарларды жеткізу сұрағына қатысты айтып отырмын. Павлодарда әр кәсіпкерге тауар тегін жеткізіледі. Ал Екібастұздық кәсіпкер әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті жеткізу үшін өз ақшасына көлік жалдайды. Заң бойынша оларға деген үстемақы тек 15% ғана. Сонда біздің жол шығындарымыз есептелмейді. Бұл сұрақ көтеріліп, оны облыс әкімімен талқыладыңыздар ғой. Облыс әкімі тиісті тапсырмалар берді, және соны шешу мақсатында белгіленген адамдар жұмыс істеп жатыр. Жол шығынын азайту мақсатында қант екі аптада бір рет алынады екен. Бүгінде біздің қаламызға аптасына қант 500 келі беріледі. Дегенмен көлік шығындарын ескере келе кәсіпкерлер айына 2 рет барып, 1 тонна қант әкеліп жүр. Қала прокуроры қазіргі қант тапшылығы орын алып жатқан кезде жағдайға түсіністікпен қарауға шақырғанымен кәсіпкерлер біздің жағдайымызды кім ойлайды дегенді айтты. 2 жыл пандемия кезінде де сол жағдайға қарап жұмыс істедік, бірақ ол мемлекеттік органдарды тоқтатпайды ғой. Бізге келесіздер де өз талаптарыңызды қоясыздар. Бұлай қарасақ, мойнымызда көптеген жауапкершілік бар. Сонымен бірге еш құқымыз жоқ, және еш қорғанысымыз жоқ. 21 жасқа толмағандарға және белгіленген уақыттан тыс мезгілде спирттік ішімдіктер сату мәселесі де әлі күн тәртібінен түспеген сияқты. Бұндай цирк қашан аяқталады? Дүкенге билік өкілі келеді, түріне қарасаң 30-дар шамасындағы қызды бірге алып келеді. Тексергенде ол кәмелеттік жасқа толмаған анықталады, және оның түріне қарап дүкен сатушылары оған сыра шарап сатқаны белгілі болады. Сонда ол қызды әдейі жібере ме? Сатушы сатқаны үшін кінәлі болса да жазаға тартылатыны кәсіпкер. 2022 жылдың басынан бастап Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 200-ші бабына сәйкес 19 факті анықталып, мамандандырылған әкімшілік сотына жіберілді. Оның үшеуі алкогольді өнімдерді 21 жасқа дейінгі тұлғаларға сатқаны үшін, алкогольді өнімдерді сатуға тыйым салынған уақытта сатқаны үшін 15 факт, тағы бір факт құқық бұзушылықтың қайталануына қатысты анықталды. Неге кәсіпкерлерді ғана жауапкершілікке тартады деген сұрақ барлығыңызды толғандыруда. Бұл сұрақты зерделеп, жоғарыдағы басшылыққа қызметтік хатпен шығайық. Онда жеке тұлға, яғни сатушы, жауапкершілікке тартылатындай өзгеріс енгізуді ұсынатын боламыз. Бірақ дәл солай болады деп мен кепіл бере алмаймын. Біз тек ұсынысымызды айтамыз. Дегенмен кәсіпкерлер бұл заңға бағынбайтын сауда орындары бар екенін атап өтті. Тәртіп сақшылары аталған дүкен бірнеше рет жауапкершілікке тартылды деп жауап берді. Бұған қоса қоғамдық тамақтану орындарына қойылатын жаңа талаптар да кәсіпкерлердің көңілінен шықпауда. Қоғамдық тамақтану объектілеріне қойылатын санитарлық талаптарды бекіту – бұл өте жақсы құжат. Дегенмен оны ешқандай мемлекеттік орган оқымаған сияқты. Соның бір-екі тармағына тоқталып өтейін. 171-ші пункт.
Ол бойынша дайындалған әрбір тауардың 200 грамын мұздатқышқа 48 сағатқа сақтап қою керек. Сосын оның көзін жою қажет. Оған қоса әрбір өнімге жарты жылда бір рет талдау жүргізілуі тиіс. Бір бүкпені талдау жұмысының құны 32 000 теңге тұрады. Егер өнімнің бағасы 5 000 теңге болса, 200 грамм өнімнің құны 1 000 теңге болады. Егер 13 түрлі тауар болса, онда ол 13 000 теңге деген сөз. Сонда айына 400 000 теңгені мен жайғана қоқысқа тастауым керек деген сөз. Бұл талапты кім орындайды? Бұндай талап барлық қоғамдық тамақтану орындарына қойылып отыр. Оның ішінде балабақшалар мен мектеп асханалары да бар. Бұл орындалмайтын талаптар. Бұл неге керек десек, тұрғындарды, балаларды тамақтан уланудан сақтау үшін жасалынып отыр. Мысалға жұмыс істеп тұрған асхана жаңағыдай тамақтың бір бөліктерін қалдырып отыру керек. Қандай да бір адам тамақтан уланып жатса, оның тамақ ішкен жерлері тексеріледі. Сол кезде асханалар қалдырған тамақтың бөліктері таза болып шықса, онда кәсіпкердің кінәсіз екені дәлелденеді. Прокуратура болса, ол құжатты оқып танысайық, сосын бір жауабын береміз дегенді айтты. Ал Гакку Жарылғапова тамақ қалдықтарын өңдеу жобасын іске асырылмай жүрмін деп өз мүңін ортаға салды. Экологиялық кодекс 2021 жылы қабылданған, 2021 жылдан бастап өз күшіне енген. Ол 351 баптың 20 тармағында тамақ қалдықтарын полигонға шығаруға тыйым салынады деп жазылған. Ал біз ол жаңағы тағам қалдықтарын өңдеуге сұрап отырмыз, көмек сұрап отырмыз. Біріншіден. Екіншіден, неге жаңағы тұрғын үй коммуналдық бөліміне мен жұмысқа барған сәтті күнде баруым керек? Неге ол жерде жаңағы келген хатқа өтінішке неге жауап бермейді? Алыша жауапты алу үшін әкімдікте ана қала күніне жиналыс болып, мен есік алдында күтіп тұрып сол кісіні алыша жауап алдым сол кісіге. Өйткені мен бірнеше рет барғанда ол жерден ол кісіні таба алмадым. Әкімдіктің басқа бөлімдері қолдап отыр, кәсіпкерлік бөлімі, санитарлық бақылау бөлімінде де түсініктеме берді. Қазіргі кезде берілген жауап енді жер қатынастары бөлімімен жұмыс істеу керек деді. Оның да енді сұрақтары бар, ол да жаңағы қосымша шығындарды талап етеді. Үшінші сұрағым мынау. Басқа қалаларда Алматы, Нұр-Сұлтан, Қостанай қалаларында бұл жоба жүзеге асып жатыр. Сонда басқа қалаларда заңды бұзып жасап жатыр ма? Бізде қалада сонда заңды бұзбаймыз, заң бойынша ғана істейміз деп жауап беріп отыр. Бұл жерде мемлекеттік органдардың кәсіпкердің өтінішіне белгіленген мерзімде жауап бермегені көтеріліп отыр. Бұл сұрақты да қадағалаушы орган назарға алып, мәселенің анығын тексереміз деді. Сонымен қатар шаруа қожалықтарының біразына салық төлеуде миллиондаған теңге қарыздарыңыз бар деп хабарламалар келген екен. Қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Жүніс Күнчаев бұл мәселені қазір прокуратура мен жер қатынастары бөлімімен талқылап бір шешімге келеміз дегенді жеткізді. Жоғарыда айтылғандай қалалық прокуратура жанынан құрылған кәсіпкерлердің құқын қорғау жөніндегі мобильді топ жұмыс істеуде. Оның сенім телефоны 7545-08-705-422-51-02. Қандай да бір бұзушылықтар орын алып жатса, кәсіпкерлер кез келген уақытта осы номерлерге хабарласа алады.